Сәлем, достар! Сендермен мен, Адис. Бұл видеоны соңына дейін қараңыздар, кішкене ғана уақытыңызды алатын болады. Ал кеттік, ал. Бұл видеода біз қызықты факт немесе көптеген сіздердің миларыңызды ашытатын заттар туралы айтпаймыз, тек біздің 50 подписчик болғанымызды айтатын боламыз. Сіздерге көптен көп рахмет! Сіздер менің подписчик сандарым және де просмотр сандарын өте қатты көп қылып жатырсыздар. Мен жаңа соңғы рет қарағанда 51 подписчик болды. Бұл деген өте маған үлкен құрмет та сіздерді. Және де бүгіннен бастап сіздерді адистер деп айтатын боламыз. Менің фанаттарым болғандықтан, сендер өздеріңізді адистер деп айтуыңызға болады. Және де, достар, маған комментарий бөліміне, иә, комментарий бөліміне мен не туралы түсірсем болады немесе қандай жанрда түсірсем болады, соны айтыңыз. Маған қайсысы ұнайды, соны жазатын боламын. Және де келесі видео сол жанрда емес, сұрақ жауап видеосы болады. Сіздер маған комментарий бөлімінде қандай видео және де қандай сұрақ қойғыңыз келеді, сондай сұрақ қойыңыз. Барлығына жауап беремін іріктеп іріктеп алып. Боқтау немесе ондайды балағаттық сөз жазудың керегі жоқ.